Ұлытау облысында жедел медициналық көмек станцияларына жаңа көліктер берілді. Заманауи көшпелі құралдармен жабдықталған техниканың екеуі облыс орталығында қалды. Өзгелері Ұлытау мен Жаңарқа аудандарындағы шалғай елді мекендерге берілді. Бұл денсаулық сақтау саласы бойынша облыстың кешенді даму жоспарына енген 19 жобаның бірі. Жедел жәрдем көліктерін жаңарту алдағы 5 жылда кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Себебі қазір облыстағы санитарлық көліктердің 40% тозған. Бұрын мынау ауруларды мынау жедел жәрдем уазигімен таситынбыз, таблетка уазиктермен қиындау болатын. Міне бүгін мына жаңа газел несін алып тұрмыз, скорый помощын. Қуанып отырмыз, енді уақытында жеткізіп, ішінде барлық оборудование нелер бар екен, жақсы екен.